Тері қағаздың біріншісі. Бүгін мән еңі тұрмышыны башлаймен. Бүгін мән мәғлубиятның жарахатлары білен толған қадақтың құтылымен. Бүгін мән бұ дүнияғы башқыдың төрілімен. Мән үзім зарлықты туғылымен. Бағдыки үзімләге әр қандық адам еғіздіге әлейді. Бүгін мән әң егез, әң барақсан тәктін әқіл парасетнің мейвесіні үзімен. Бұ үзім тәклеріне нәчі әулат әқілдарла атыккен. Бүгін мән шірнілік үзімге еғіздігімен. Және әрбір тал муапқиет ұруқларыны юды өтемен. Еңі хайатлық юрікімді бұқсырсын. Мән таллыған елда яқшы пұрсетлік көп. Яна, атчық чүчік мұн ба? Мәғлубиетнің әмірақларыны санап түгеткелі болмайды. Бір ерге жығыдған болсаң, иқрамдың мұ егіз боп кетілі. Лекен мән уладек мәғлуб болмаймен. Чүнке менің қолымда ел көрсеткіш қыблы намы ба? Долқұллық деңізладын аман есен өтіп, арзуымдыке қырғақы ет әлеймен. Менің көрешлерімдің әмді мәғлубиет көрілмейді. Мәғлубиет вә азап дегелі әмді менің тұрмышымдың ек олыды. Мәғлубиет білен мән от білен суды келіш әлмейміз. Уланы үлгіркедек қобыл қылалмаймен. Мән әқіл парасетнің ел башылшы білен мәғлубиетнің көләңгісідің құтылып чықымен. Мол, сағлам, құшаллық беғығы қадам қойымен. Бұланың әммісі менің үлгіркі арзу армаларымдың ешіп түшті. Әгер мән мәңгі яшыған болсам, әммі нәрсіні үгіні болған болаттым. Лекен, менің хайатым мәңгілік емес. Шуңа чәклік хайатымда чыданлықны үгіне білішім керек. Чүнке тәбиет еш қачан адамның райғы баққан емес. Әммегі қадыр тәңірі дәрәхлі падшахи зәйтун дәріхіні 100 жыл вақт сәріп қылып яратқан екен. Лекен баш пияз қысқығыны 9 әттірілі құрып қалыды. Мән үлгіркі баш пияздек тұрмыштың құтылы мән. Дәрәхлі падшахи зәйтун дәріхі болы мән. Риял тұрмыштығы әң ұлық мал сатқышы болып чықы мән. Бұ мүмкін бұ? Мәнді я чонқыр білім, я мол тәжірбі ек. Оның үстіге мән бір мәзгіл надаллық вән мешчаллықтың патқығы бетіп жүрдім. Жавабы на айты адды. Мән қандақтыр білім вә тәжірбі дегелләні өзімге жүк қылып алмай мән. Тәңірі маңа етерлік білім вә ұқтыдар берген. Бұл құл талант башқы жаллықлада кәмдің кәм болуды. Тәжірбінің қымметі адетті бәк көп түрлі ведіді. Адам қиырғанда тұтырықсыз гәпләні қылыдыған боп қалыды. Гәпнің растын қылғанда тәжірбі хақиқатан бізге нұрғын нәрсілені өгетіді. Бірлі яман ере оныңғы наайты ұзын вақыт кетеді. Кішілі әқіл парасетке ерішкенді болса, оның қымметі вақытның өтші білен ек олады, яке азап барыды. Нәтедісі көпінші шындақ болады. Мол тәжірбеге егі болғанда, адамның мұ бір пұты көргі саңғылыған болады. Тәжірбі білен адет бір-бірге мұнасуәтлік. Мәлім дәвірге мас келген әрекет бүгін мұ оны қолынышқы болыдығалықырын ерек бермейді. Пәкәт принципла ұзақ мүддәтлік болды. Мен әзір бұл принциплағы егі болдым. Мені муапқиет елуға башлайдыған бұл принципланың әммісі мұшы бірнәч парча терік әғазге езілған. Ол маңа муапқиет қазынышының елуыны әмәз, яна мәғлубиеттің қандақ сақылынышының өгітіді. Чүнке муапқиет бір қыл рухи халет. Муапқиетке ниспәттен әр кімнің өз алдығы көз қаршы болады. Әмі мәғлубиетнің әзелдің бірлі түшендіріші болып келген. Мәлі о, қандық нишан болсын, мәғлубиет бір адамның айатыдеке шу нишанғы етелмәсіке демек тұр.
Әмәліетті муапкет білін мәғлубиетнің әң чоң пәрқі оқшаш болмаған адеттің кәлген. Яқшы адет муапкетнің ашқычы. Начар адет мәғлубиетке ұлық ешілған іш. Шуңа менің бірінші ішім, яқшы адетнің етілдіріп, оны бүтін ұжудым білін әмәліетті ішілдеш. Кичік вақтымда мән есіят қытайынып іш қіліп кәлдім. Азыр чоң болдым. Әмді ұндақ тәнтәкліктің орныға яқшы адетні дәсісті мән. Менің әркін характерім ұзақ елладың бері шәкілініп қалған начар адетке бойсынып кәлді. Ола менің ыстықпалымы тәхтет салмақта. Менің әркітім сынап беқеш, есият, бір тәрәпліме қараш, әвәз, мұхаббәт, вәхиме, мұхит вә адетнің тәсірігі ұшырап кәлді. Мұның іші де әң яманы адет. Шоңа адетнің құлы болышымы тоғыр кәлсе, яқшы адетнің құлы болышым керек. Начар адетлердің құтылып, еңі етізгі яқшы ұрықланы селішім керек. Мән яқшы адетнің етілдіріп, оны бүтін ұжудым білен әмәліетті ішілдішім керек. Бұны әмәліетті көрістіш асан әмес. Қанда қылғанда оны әмәлгі ашырғылы болуды. Мұшу тері қағаздағы таянғандыла әмәлгі ашырғылы болуды. Чүнке, оның әр бір партысыға бір принцип қатырленген. О, начар адетін йоқтып, яқшы адетін етілдірді. Сені алғы етекләйді. Муапкет гөлғы башлайды. Бұмы табиғи қанумиет. Пәкәт бір қыл адетла, яны бір қыл адетіні чәкілі әләйді. Шуңа, өзім таллыған елда раван ілгірлішім үшін чоқым шәкілләндіріс зөрір болған бірінші адет. Тері қағазың әр бір партысыны 30 күн вақт сәріп қылып оқуш. Андың кейін кісігі өтіш. Сәхәр тұрып, ішчеді оқуш. Үшілік тамақтен кейін, яны ішчеді оқуш. Кәшті ұқлаштың авал, юқыры авазды оқуш. Әдісідігі тәртіп мұ, шу бойшы давамлашылы. Мұшы тәрекеде 30 күн давамлаштырғанден кейін, ішкенші тері қағазыны көрсен болады. Әр бір парча тері қағазыны оқшаш ұсылда 30 күн оқыш керек. Вақтың өтші білен ұла бір қыл адет боп қалады. Бұл адетлерінің қандақ яқшы тәріпі ба? Оның ішіге инсаниетнің муапкет қазыны сірі ешірінған. Мән әр күні бұл сөзлеріні тәкірілігінімді ұла менің мәневи паалетімнің бір қысымыға айлынды. Әң мұйымы ұла менің рухиетімге сынып кірді. О, бір сырлық дүния. Әрекеттің мәңгі тоқтап қалмайды. Гүзел әсілімілені қозғайды. Менің әрекетімге аста-аста тәсір қылыды. Тері қағазге бүтін мәзмұланы рухиетім толық қобыл қылып болғанды екен, мән әр күні толып ташқан хаяти күш білен ойғыны мән. Менің зейін қуытым әзәлдің мұнда халетке келіп бақмаған. Менің хаяти күшім ұрғыйды, қызғылықым ашыды. Дүнияғы қырыс-қырыш арзуым, барлық вәхиме вә қатыржымсізліклерін еңіді. Көреш вә дәртке толған бұ дүнияда мән ілгіргеден көп құшал яшаймын. Ақырда мән әр қандақ әхбалғы тақабыл тұралайдыған ұсылғы ерішкәлікімді сезімен. Ұзынғы қалмай, бұ ұсыл білен ішлерім раваллышыды. Чүнке әр қандақ ұсылыны көп мәшқіліп бәрсе, ақырда асан бірнемеге айылып қалыды. Нұрғын кетімдің тәкірілініштен өткенде мұреккеп білінген әрекет мұ аддейл ішіді. Ұл әрекетіні қолланғанда адам чәксіз ғозыр ес қырыды. Адамның тәбейт ішінді. Ұл ғозыр беғішліған екен, ұл әрекет білін дайым шұғылын тұрмен. Шының білін яқшы бір адет дұнияға келірді. Бұл адет тәбейілікке айланыды. Яқшы адетке ерішіш менің арзуым. Бүгін мен еңі тұрмышыны башлаймын. Мен тәнтәнілік қасам ішімен. Еңі ерішкен хайатымның әр қандық ішінің тосалғысығы ұшырышығы ел қоймаймен. Бұ тері қағазаны оқуғанда бір күн вақытымыз ая қылмаймен. Чүнке вақыт қайталанмайды. Өтіп кеткен вақытны толық лавалғылы болмайды. Әр күні оқыш адетіні әргіз бұзмаймен. Әмәліетті бұ еңі адетлі үшін әр күні нұрғын вақытыны сәріп қылымен. Лекен ерішедіған құшалықым вә муапкет алыды кәткен вақыт еч қанчы кәпемес. Тері қағазды оқуатқанда сөз жүмлілерінің пасахәтлікі білен болып кетіп, мәзмұнығы сәл қарайдыған ішіні қылмаймен. Бір бұтылка есіл үзім харықыны ясашқа нәтшімен қал үзім кетілі. Үзімнің қалдықлары құшлағы ташлап берілі. Бұл ұсыл әвлаттың әвлатқы давамлышыды.
yıllarının ötüşü bilen ulamı asla kep kalır. Fakat sap hakikatla mengülük varır. Ula men okuvatkan söz cümleler işini pişip gidilir. Men körsetme bu işi işgilemen. Vaktini herkes ısrap kılmaymen. Muhabbetinin uğrukunu yutup etmen. Bugün benim bedenimdeki kadakla yok aldı. Men kişiler arasında beşimini mağrur götürüp gidiyordum. Birer beni tonu alamaydı. Çünkü ben ilgirkemen emez. Ben yeni hayatlıkı eriştim.